Ассалаумалейкум, құрметті көкпар сүйер қауым, көкпардың жанашырлары. Қазақстан Республикасының 12-ші чемпионаты сіздердің алдарыңызда. Шығыс Қазақстан облысы Өскемен қаласы. Алаңда оңтүстік Қазақстан облысының командасы мен Алматы облысы командасының арасында кездесуді тамашалайтын боласыздар. Алаңдағы төреші, бас төреші Қуан Құрамаев. Астана қаласының өкілі. Қапталдағы төрешілер Жаңабай Орынбасаров Қызылорда облысы, Бақытжан Төлегенов Қызылорда облысы және Ерболат Балтабаев Шығыс Қазақстан облысының өкілдері. Команда құрамында кімдер ойнап жатыр? Оңтүстік Қазақстан облысының командасы мына құрамда өнер көрсетеді. Бақтыбай Шырынқұлов, Құдияр Шоханов, Тойшыбай Жұрымбаев, Ералы Тойшиев, Дайырбек Тастанбеков, Нұржігіт Мырзабаев, Еркебай Омарбек, Темірхан Айтпаев, Ақылбай Манкеев, Әбдіхалық Қиянтаев, Сырым Ізбасаров, Асланбек Сайдулла құрамында. Команданың жетекшісі Еркеғали Мырзабаев, команданың жаттықтырушысы Ақылбай Манкеев. Алматы облысының көкпар командасы мына құрамда өнер көрсетеді. Темірлан Арашев, Серік Сариев, Мұрат Қопабаев, Анарбай Сариев, Нұрсұлтан Абесов, Елдар Жиенқұлов, Зәкіржан Әшіров, Нұрғанат Ештаев, Асқар Көшербаев, Асқар Оңғарбаев, Әділет Құралбаев, Нұржігіт Сыманқұлов құрамында. Команданың жаттықтырушысы Берік Денгелбаев. Мінекей құрметті көрермендер, ойын басталып та кетті. Алаңдағы төреші Қуан Құрамаевтың белгісінен кейін. Мінекей көкпар қыза түсуде. Серкені оңтүстік Қазақстан облысының шабандозы Темірхан Айтбаев көтеріп кетті. Қазандыққа жеке шыққан Темірхан Айтбаев. Қазандықтың жиегіне ұрылған серке көкпар алаңында қалды. Қауіп сейілді. Көрдіңіздер ме? Алматы облысының шабандоздары Темірханның артынан қуып келген болатын. Қазір серкені Алматы облысының шабандоздары көтерді. Көкпар қыза түсуде. Мінекей екі команданың құрамында да мықты шабандоздар өнер көрсетуде. Оны жаңа команданың құрамын таныстырдым. Сіздер оны естіп біліп жатырсыздар. Оңтүстік Қазақстан облысының командасы мықты шабандоздармен жасақталған. Сонымен бірге Алматы облысының шабандоздары да оңтүстік Қазақстан облысының өкілдерімен бар екендігін айтып отыруымыз керек. Олар ағайынды Сариевтер, Серік Сариев, Анарбай Сариев, сонымен бірге Асқар Оңғарбаевтың, Нұржігіт Сыманқұловтар. Міне көріп отырсыздар, жаңағы қауіпті сәтті қайтадан көрсету сәтінде. Бұл жерде әдіс айланы жақсы меңгерген шабандоз серкені асықша шиіріп қазандықтың ішінен бірақ шығарар еді. Темірханның алдынан бұл әдіс айла көлденең шықты. Көріп отырсыздар, қазір жекпе-жек Бақтыбай Шырынқұлов пен Асқар, кешіріңіздер, 6-шы нөмірде Алматы облысының Елдар Жиенқұловтың арасындағы. Бақтыбайдың пайдасында шешілді. Бақтыбай Шырынқұлов көтеріп серкенің тақымына тақып басып алды. Міне қараңыздар. Командалық әріптесі сұраған болатын серкені, бірақ серкені командалық әріптесіне бермеді Бақтыбай. Ералы Тойшиев барған болатын. Қазір серке Ералы Тойшиев қауысыпты. Серке Ералының тақымында. Оңтүстік Қазақстан облысының шабандоздары шабуылда. Серке тағы да көкпар алаңына түсіп қалған болатын. Тағы да Бақтыбай Шырынқұлов көтеріп тақымына басып алды. Мінекей серке Бақтыбайдың тақымында. Қазір Ералы Тойшиев қауысты. Ералы Тойшиев мінекей атының басын ұршықша иіріп серкені тақымына бекіткен Ералы қазандыққа келді. Не істер екен? Командалық әріптестері көмектесуге тиіс. Мінекей бірақ Алматы облысының шабандоздары да серкеден ұстап тұрған жағдайы бар. Мінекей көріп отырсыздар, қазір Ералының астындағы аты құлап, Ералы серкеден ажырап қалды.
Қазандықтың төңірегіндегі қарбалас сәт, дода, серке кімде қалар екен? Бесінші нөмірде Дайырбек Тастанбеков. Алматы облысының шабандоздары қазір көкпар алаңының сыртына қарай шығарып жіберген жағдайы бар. Кезекті жекпе-жек Бақтыбай Шырынқұлов, Елдар Жиенқұловтың арасындағы кезекті жекпе-жек тағы да Бақтыбайдың мерейі үстем болды. Серкені ауысу сәті дұрыс келмей қалды. Қазір Ақылбай Манкеев Бақтыбайдың атының тізгінінен ұстап, бірақ Бақтыбайдың оң тақымында болса, айландырып серкені ортада қалдыруға мүмкіндік болар еді. Бұл жерде серке Бақтыбайдың сол тақымында ғой. Сондықтан да қиындық туып, қазір серкені ауысамай қиналған жағдай бар. Қазір серкені алды Ақылбай Манкеев. Мінекей серке Ақылбайдың тақымында. Алматы облысының шабандоздары қазір Ақылбай мінекей бурылының тізгінін қойып беріп қазандыққа қарай жеке шыққан Ақылбай Манкеевтің салымы. Мінекей құрметті көрермендер, қараңыздаршы, бұндай мүмкіндікті жібермейтін шабандоз Ақылбай Манкеев мінекей бурылымен қазір алғашқы салымға қол жеткізді. Есеп 1-0. Оңтүстік Қазақстан облысы шабандоздарының мерейі үстем болуда. Міне қараңыздаршы, шірене тартқан Ақылбай Манкеев қазандықтың ішінен серкені бірақ шығарды. Бұл да әдіс айла тәсіл. Соны жақсы меңгерген шабандоз орындайды онда. Ойын жалғасын табуда, құрметті көрермендер, мінекей қыза түсуде. Ал енді бұғырлы атты көкпардың жанашырларына жақсы танымал Сайгүлік сынау қазір Әбдіхалық Қиянтаев алтын қанатпен серкені көтеріп тақымына басып алды. Серке Әбдіхалықтың тақымында. Әбдіхалықты еркін қазандыққа баруына мүмкіндік бермей, Алматы облысының шабандоздары екі жағынан көлденең тұрып, қақпайлап жатқан жағдай бар. Көкпар алаңын сыртына ығыстырып шығарып жіберу керек. Әдіс айла тәсіл сондай, ал енді тақымынан алу мүмкін емес. 110 кило келетін палуан тақымына шірене басқан сәтте Әбдіхалықтың тақымынан ол серке шығу екіталай. Сондықтан Әбдіхалықты тек алаңның сыртына ығыстырып шығару әдіс айласы, бірақ алтын қанаттай Сәйгүліктің үстінде отырған алып, Сәйгүліктің үстінде алып балуанның отырысы, бірақ көріп отырсыздар, Алматы облысының шабандоздарының шамасы келмей жатыр. Атты жүргізе білетін, атты істете білетін шабандоз Әбдіхалық. Ал енді додалы көкпарда білесіздер, 700-800 мыңға жуық шабандоздар ат салысады оңтүстікте. Сол көкпарларда ойқастатып астындағы атымен салым салатын шабандоздың бірі Әбдіхалық Қиянтаев. Мінекей қазір қазандықтың төңірегінде міне Әбдіхалық Қиянтаевтың тастасы. Бірақ көрдіңіздер, серкені қазандыққа тастау әдіс айласы дұрыс орындалмады. Сондықтан да серке қазандықтың жиегіне соғылып көкпар алаңына түсіп қалды. Міне бұл орайда көрдіңіздер, атының басын жетектеп жүрген командалық әріптесі де дұрыс көмек бермеді. Келтелеу ұстап атты, өзінің атын бұрып қазандыққа тіке апарғанда мүмкін серке қазандықтың ішінде қалар ма еді? Атын жетектеп жүрген Құдияр Шоқан. Мінекей көкпар қыза түсуде. Алматы облысының шабандоздары көкпарды көтеріп, бірақ түсіріп алды. Мінекей ақ серке селт етпей көкпар алаңында мені кім көтереді деген сыңай білдіргендей, қазір 5-ші нөмірде Алматы облысының шабандозы Нұрсұлтан Әбесов көтерді. Нұрсұлтан не істер екен? Нұрсұлтанды көкпар алаңының сыртына шығарып жіберді.
әдіс айланы жақсы меңгерген, Қазақстан Республикасының чемпионаттарында өнер көрсетіп жүрген мықты шабандоздармен жасақталған оңтүстік Қазақстан облысының шабандоздары өздерінің мықтылықтарын танытуда. Бақтыбай Шырынқұлов және Елдар Жиенқұловтың арасындағы кезекті жекпе-жек тағы да Бақтыбайдың пайдасына шешілді. Міне Бақтыбай жекпе-жектің шебері сол тақымына көтеріп тақымына басып алды көкпарды. Көкпарды көтеріп басып алғаннан кейін 2 минуттың ішінде шеңбердің ішінен шығып кету керек көкпарды басқан шабандоз. Мінекей Бақтыбай да солай шеңбердің сыртына шыққан болатын. Қазір командалық әріптесі Ералы Тойшиев ауысты. Ералы Тойшиев мерген атты сәйгүлікте. Ералы не істер екен? Ералы қазандыққа келуі келді, бірақ командалық әріптестері Ералының қасынан табылу керек еді. Бірақ өкінішке орай 9-шы нөмірде Алматы облысының шабандозы Асқар Көшербаев серкені қапсыра құшақтап мінекей қазір көкпар алаңының сыртына шығып кетті. Көкпар алаңының сыртына Асқар Көшербаев жас шабандоз, жастар арасында чемпионатта өнер көрсетіп көкпар ойынның әдіс-айласын жақсы меңгеріп келе жатқан шабандоздың бірі Алматы облысы. Қарасай ауданы. Жетісу елді мекені. Кезекті жекпе-жек. Тағы да Бақтыбай, көріп отырсыздар Бақтыбайдың астындағы атының мықтылығы. Бақтыбай оң жағынан да, сол жағына да еңкейетін шабандоз. Қазір 11-ші нөмірде Әділет Құралбаев шығыпты Бақтыбаймен. Бақтыбай мінекей сол жағынан көтеріп тақымына тағы да басып алды. Әділет Құралбаев қазір аттың үстінен асып серкеге жармасып батыр. Ол жабысу тек қарсылас шабандозына ықпал жасайды, көмектеседі, серкені көтеріп басуына аттың екпінімен шеңбердің ортасынан шығып кеткен Бақтыбайды көрдіңіздер. Міне Бақтыбай қазандықтың төңірегінде атының басын бұрып қазір қазандыққа тіке бару керек. Командалық әріптестерінің біреуі мінекей Бақтыбайдың жанынан табылуға тиісті. Бақтыбай мінекей командалық әріптесімен бірігіп келесі салымды салған сәтін көрдіңіздер құрметті көрермендер. Бақтыбай Шырынқұлов ойынның бірінші бөлігінің 11-ші минуты. Бақтыбай Шырынқұлов екінші салымға қол жеткізді. Есеп 2-0. Оңтүстік Қазақстан облысы шабандоздарының мерейі үстем болуда құрметті көрермендер. Қазақта жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді. Қараңыздар, серкені 2-1 оңтүстік Қазақстан облысының шабандозы екі сирағынан ұстап қазандықтың ортасына тастаған сәтін көрдіңіздер. Мінекей бұл орайда Алматы облысының шабандоздары да қарап қалмады. Серкені қалай да ұстап қалуға тырысқан болатын, бірақ олай болмады. Серке қазандықтың ішінен бірақ табылды. Мінекей кіші шеңбердегі серкені оңтүстік Қазақстан облысының шабандозы көтерген болатын. Бірінші нөмірде Темірлан Арашев Алматы облысының шабандозы. Мінекей Алматы облысы командасының құрамында өнер көрсетіп жатыр. Қарасай ауданы, Жетісу елді мекені. Кезекті жекпе-жек. Ал енді осы Темірлан Арашев, Асқар Көшербаевтар командада өнер көрсетіп жатқан осы Жетісу елді мекенінде қазақтың қанында бар төл спортымыз көкпар ойынын жандан
жоғары деңгейде көтеріліп көрінуіне атсалысып жүрген азаматтар, осы азаматтарды осындай деңгейге жеткізген Тұрған Тастанбаевтың еңбегін атап кеткеніміз жөн. Мінекей Алматы облысының шабандоздары шабуылда. Қазір көріп отырсыздар, серкені тақымына басып алған Алматы облысының шабандозы міне Қазандықтың төңірегінде, бірақ атын көлденең қойған оңтүстік Қазақстан облысының шабандоздары қазір Мұрат Қопабаев не істер екен? Үшінші нөмірде Мұрат Қопабаев. Бұ да Алматы облысы Қарасай ауданы Жетісу елді мекенінің тумасы. Мұрат Қопабаев қазір шірене көкпарды басып алған, өкшесін қадап отыр. Мінекей оңтүстік Қазақстан облысының шабандоздары ешқандай мүмкіндік берер емес. Қазандыққа еркін барып қазір серкені тартып алды. Мінекей серке Темірхан Айтбаевтың тақымында кетті. Темірхан Айтбаев мінекей команданың капитаны. Жаңа ойынның басталған сәтінде жеке дара қазандыққа келген Темірхан Айтбаев қазір мінекей тақымына басып алып, міне атының басын ұршықша иіріп Темірхан Айтбаевтың тастаған тастасы, қараңыздаршы, кереметтей салым, тақымынан шығарып, шиіріп, айландырып қазір қазандықтың ішінен бірақ шығарды. Темірхан Айтбаев мінекей команданың капитаны, оңтүстік Қазақстан облысы Төле би ауданы Ұзынарық елді мекенінің тумасы, астындағы сәйгүлігі де қос тізерлеп қазір сүрініп. Міне құрметті көрермендер, есеп 3-0. Ойынның 16-шы минутында бірінші бөлігінің Темірхан Айтбаев есепті 3-ке жеткізді. Қазір мінекей тағы да оңтүстік Қазақстан облысының шабандоздары серкені тақымына басып алып, көкпар алаңының ортасында ойқастатып жүрген шабандозды көріп отырсыздар. 12-ші нөмірде Асланбек Сайдулла, команданың жас шабандозы. Асланбек қазір мені көріп отырсыздар, серкені тақымына басып алған, астындағы атының да басының қайымдығы, тоқтағыштығы көріп отырсыздар. Ешкім қабаттасып серкені тартуға ешқандай мүмкін болмай жатыр. Жақындап қуып келсе атының басын тоқтатып қалып атыр. Қазір қазандыққа жеке шыққан Асланбек не істер екен? Аят деген ай Асланбекті қазір Алматы облысының шабандозы серкеден тартып, серкесін көкпар алаңына түсіріп кетті. Қазандықтан өтіп кеткен болатын. Серкені қазір 10-шы нөмірде Асқар Оңғарбаев көтеріп басып алды. Алматы облысы командасының белді ойыншысы Асқар Оңғарбаев, оңтүстік Қазақстан облысы Түлкібас ауданы Машат елді мекенінің тумасы, мықты шабандоздардың бірі. Былтыр оңтүстік Қазақстан облысы командасының сапында өнер көрсеткен Асқар Оңғарбаев. Міне Асқар Оңғарбаев қазір командалық әріптесімен бірігіп қарымта салым салды. Құрметті көрермендер, қараңыздаршы, Асқар Оңғарбаев командалық әріптесі 5-ші нөмірде Нұрсұлтан Абесовтың көмегі тиді. Мінекей Асқар Оңғарбаев 10-ші нөмірде. Қарымта салым салды. Есеп 3-1. Оңтүстік Қазақстан облысы шабандоздарының мерейі үстем болуда. Мырза атты сәйгүлікте Асқар Оңғарбаев өнер көрсетуде. Ал енді Мырза атты сәйгүлік Ақмола облысынан шыққандығын айтып отырайық. Мінекей осы командалық жүйеде көкпарға жақсы дайындалған сәйгүліктердің бірі Мырза атты сәйгүлік қазір Алматы облысы командасының құрамында өнер көрсетуде. 6-шы нөмірде Елдар қазандыққа келді. Аят деген ай соңғы сәтте Елдардың қазандыққа келген сәтінде Елдар серкені қазанға тастай алмай қалды. Оңтүстік Қазақстан облысының шабандозы Елдар тақымынан шығарған сәтте қуып жетіп, көрдіңіздер ме? Елдардың серкені қазандыққа тастауына мүмкіндік бермеді. Міне қуып жеткен оңтүстік Қазақстан облысының шабандозы көріп отырсыздар.
Нұржігіт Мырзабаев 6-шы нөмірде. Ойының бірінші бөлігі аяқталды, құрметті көрермендер. Есеп 3-1. Мінекей құрметті көрермендер, ойынның екінші бөлігі де қазір алаңдағы төреші Қуан Құрамаевтың белгісінен кейін басталуға тиіс. Мінекей есеп 3-1. Оңтүстік Қазақстан облысының шабандоздарының мерейі үстем болуда. Ойынның 5-ші минутында Ақылбай Манкеевтің алғашқы салымы, одан кейін Бақтыбай Шырынқұлов ойынның 11-ші минутында, ойынның 16-ші минутында команданың капитаны Темірхан Айтбаев 3-ші салымға қол жеткізген болатын. Ал ойынның 18-ші минутында Асқар Оңғарбаев қарымта салым салған болатын. Әзірге есеп 3-1. Оңтүстік Қазақстан облысы шабандоздарының мерейі үстем болуда. Темірхан Айтбаев, мінекей команданың капитаны, тағы да серкені тақымына басып алған. Ақтанау атты сәйгүлік, мінекей. Аттың басының қайымдығы сондай ұршықша еріп орнында тақымындағы серкені ішкенге ұстатпай тұрған Темірхан Айтбаевты сіздер көрдіңіздер, мені қараңыздар. Ақтанау. Атпысың ат, мінекей осы Ақтанауда аяқ болсын. Мықты сәйгүліктердің бірі. Мен Темірхан Айтбаев жалғыз өзі, қараңыздар. Тақымындағы серкені ішкенге ұстатпай. Бірақ Алматы облысының шабандоздары да қарап қалмай, сол Темірханның тақымындағы серкені қалайда тартып алып, әйтпесем көкпар алаңына түсіруге ыңғай жасауда, бірақ оған ешқандай мүмкіндік берер емес. Көкпар алаңынан ығыстырып шығару әдісін де қолдануда, бірақ сол орнында атты айландырып, тақымындағы серкені ішкенге бермей, қараңыздаршы. Бірақ бұл орайда аттың да шаршайтын шағы келеді, оны да ойлау керек шабандоз, өзі де шаршайды. Сондықтан 2-3 минуттан артық. Мінекей Темірхан Айтбаев қазандыққа барды. Не істер екен? Қазандыққа серкені тастау сәтінде Алматы облысының шабандоздары қазандығын аман сақтап қалды. Серкеден ұстап қалған Алматы облысының шабандоздары серкені тартып алды. Қазір Алматы облысының шабандоздарының шабуылы. Үшінші нөмірде Мұрат Қопабаев, команданың белді мықты ойыншыларының бірі Мұрат сол тақымына басып алыпты. Жаңа бір сәтте ойының бірінші бөлігінде Мұраттың оң тақымға басқан бір сәтін көрген боласыздар. Қазір сол тақымына басып алған Мұрат Қопабаев, мінекей Жетісу елді мекенінің тумасы, жаңа мен айтып кеттім. Негізі Жетісу елді мекенінде осы ұлттық спорттың дамуына жақсы ден қойылып, арнайы атшабар жасалынып, көптеген азаматтар, жастар сол Жетісу елді мекенінде осы командалық жүйеде көкпар тартылады. Жаңа мен айтып кеттім, сол Жетісуда осы көкпардың жақсы деңгейге көтерілуіне атсалысқан азамат ол Тұрған Тастанбаев. Мінекей сол Тұрғанның тәрбиесін көрген азаматтар қазір Алматы облысының құрама командасының шағы сапында өнер көрсетіп жатыр. Қазір серкені тартып алған 4-ші нөмірде Ералы Тойшиев мергенде. Қараңыздаршы, Ералы серкені тақымына басып апты. Қазандыққа келген Ералы не істейді? Командалық әріптесі ай қазандыққа тастау керек, мінекей тастауын тастады, бірақ Алматы облысының шабандоздары тағы да дер кезінде қазандықтарын аман сақтап қалды. Қазір серке үшін талас. 5-ші нөмірде Оңтүстік Қазақстан облысының шабандозы Дайырбек Тастанбеков көкпар алаңының сыртына шығып кетті. Серке, мінекей жанашырлар арнайы келген сол чемпионатқа Өскемен қаласына аттың егелері. Нұрман деген азамат, мінекей жаңағы Ақтанаудың егесі. Темірхан Айтбаевтың арнайы Өскеменге сол жарысты көруге келген осындай жанашырлардан айналасыз ғой. Ұлттық спорттың дамуына атсалысып, осындай аттарды тәрбиелеп, осындай аттарды беріп, осындай чемпионатта өнер көрсетуіне мүмкіндік жасаған
осындай аттың иелеріне де бір үлкен рахмет айтып қойсам артық болмас көрермендердің атынан. Міне, не деген мықты сәйгүліктер, қазір Бақтыбай Шырынқұлов жекпе-жектің жеңімпазы атанып қазандықта шабуылға келе жатыр. Бақтыбай Шырынқұлов келуін келді, командалық әріптестері не істер екен? Бақтыбай тақымына басып алған, бірақ Бақтыбайға мүмкіндік берер емес серкені қазандыққа тастауына. Алматы облысының шабандоздары да міне қазір Ақылбай Манкеев бұрлатпен, көрдіңіздер ме, қазандықтың төңірегінде қандай жігер, қандай күш шабандоздарда пайда болып, серкені қазір Асқар Оңғарбаев тартып алды. Мырза атты сәйгүлікте Асқар Оңғарбаевтың жаңа өнерін көрдіңіздер. Бұл жерде сол додаға ойқастатып барған сәйгүлік астыңызда мықты болса, сізде серкеге қарап қалмай еркін ек қолдап жармасатын сәт туады. Қазір Асқар Оңғарбаевтың сондай бір кереметтей астындағы мырзатты сәйгүлікпен барып серкені тартып басып кеткен сәтін көрдіңіздер. Қазір мінекей көкпар алаңында әлі де сол дода серкені басып алған шабандозды көкпар алаңын сыртына ығыстырып шығару әдіс айласы қолдануда. Серкені Алматы облысының шабандоздары басып алған, оңтүстік Қазақстан облысының шабандоздары көкпар алаңын сыртына ығыстырып шығаруға тырысуда. Мінекей серке көкпар алаңының жиегіне түсіп қалды. Өйткені алаңның сыртына шығып бара жатқан шабандоз сезген тақымындағы серкені алаңға тастап кетті. Алматы облысының шабандозы ойын жалғасын табуда. Серкені қазір оңтүстік Қазақстан облысының шабандоздары көтерді. Серке Бақтыбай Шырынқұловтың тақымында. Бақтыбай қазандықтың төңірегінде не істер екен? Мінекей салым, құрметті. Жоқ, кешіріңіздер, шабуылда оңтүстік Қазақстан облысының шабандоздары болған. Серкеден ұстап тұрған Алматы облысының шабандозы серкені тартып алып тақымына басуда. Міне қызық, қараңыздаршы. Серке қазандыққа түсті ғой деп босаңсыған оңтүстік Қазақстан облысының шабандоздары Алматы облысының шабандозы тартып алған болатын. Бірақ одан серкені тартып алған Ақылбай Манкеев қазір атының қарқындап шыққанын көрдіңіздер. Ақылбайдың астындағы буырлы аттың, Ақылбай көкпар алаңының сыртына шығып кетті. Кезекті жекпе-жек. Қазір Темірхан Айтбаевты көріп отырсыздар. 8-ші нөмірде және 4-ші нөмірде Анарбай Сариев. Кімнің мерейі үстем болар екен? Темірхан Айтбаев сол жағына көтеріп тақымына басып алды. Мінекей Анарбай Сариев, оңтүстік Қазақстан облысы Ордабасы ауданы Бейсен ауылының тумасы. Ағайынды Сариевтер өнер көрсетуде Алматы облысының командасының құрамында. Көкпар жанашырларына жақсы танымал атақты шабандоз Үсен Сәриевтің ұлы. Қазір көріп отырсыздар, Темірхан командалық әріптесі Ералы Тойшиев қасырып жіберді. Мерген атты сәйгүлікпен Ералы Тойшиев жалғыз өзі көкпар алаңында ойқастатып жүргенін көріп отырсыздар. Ал енді Ералының артынан қуып қазір Алматы облысының шабандозы қалайда жетуге тырысуда. Бірақ Ералы мінекей сондай қарқында келген Ералы қазір атының басын тежеп тоқтап қарсыластарын өткізіп жіберуге тиісті. Міне атының басын қайтадан бұрып қазандыққа қарай туырлады. Бірақ Алматы облысының шабандоздары қалайда Ералыны тоқтатуға тырысуда. Көріп отырсыздар, бірақ Ералының командалық әріптестері Ералыға ыңғай жасау керек еді. Мына Алматы облысының шабандоздарын бір-бірден байлап тастау керек еді. Мінекей Ералыға мүмкіндік туған сәтте Ералы ол сәтті пайдаланып серкені тақымынан шығарып қазандықтан бірақ шығарды. Ералы Тойшиев ойынның, көріп отырсыздар, қазір 30-ші минуты. Ералы Тойшиевтің 4-ші салымға қол жеткізген сәтін көрдіңіздер.
ойынның екінші бөлігінің 10-ші минуты, яғни 30-ші минутта Ералы Тойшиев мерген атты сәйгүлікпен мінекей Астана қаласы, яғни тұлпар атшабарынан шыққан сәйгүлік, онда айта отырайық. Атақты мергенді көкпар сүйер қауым жақсы білет. Мерген қазір оңтүстік Қазақстан облысы командасының намысын жыртуда. Алматы облысының шабандоздары қазір Темірлан Арашев көтеріп басып алды. Серке Темірланның тақымында, Темірлан не істер екен? Атының басын қайырып қазір көкпар алаңында тырысуда. Темірлан келді, бірақ оңтүстік Қазақстан облысының шабандоздары көлденең аттарын қойып, қазір Темірланның тақымында серкені қараңыздар тартып алған. 11-ші нөмірдегі, кешіріңіздер, 12-ші нөмірдегі Асланбек Сайдулла. Қазір Алматы облысы шабандозының тақымындағы көкпарды тартып алды. Жаңа Асланбек жөнінде мен айтып кеттім, тоқталып. Оңтүстік Қазақстан облысы Қазығұрт ауданы Тұрбат елді мекенінің тумасы атақты Сейділла шабандоз ақсақалымыздың немересі мына командалық әріптесіне ауысты. Қазір Ақылбай Манкеев бауырлыда. Ақылбайдың өнерін сіздер көрдіңіздер осы ойын барысында. Қазір сол тақымына басқан Ақылбайды бірақ көкпар алаңының сыртына ығыстырып шығаруға тырысуда Алматы облысының шабандоздары. Бірақ Ақылбай соған ешқандай мүмкіндік бермей, бауырлымен қазір сытылып шығып кетті. Командалық әріптестерінің көмегінің арқасында қазір Ақылбай қазандыққа шабуыл жасауға тиісті. Міне, атының басын тежеп тоқтап, қарсыластарын өткізіп жіберді. Ал енді командалық әріптестері қазір бір-бір ойыншыны алған сәтте Ақылбай ретін тауып, қазандыққа өзі жеке шығып, серкені асықша шиіріп тастап кетуге тиісті. Соған мүмкіндік іздеп жатыр. Ал енді қазір көріп отырсыздар, Темірлан Арашев ойынды тоқтатқан екен. Қазір алаңдағы төреші, сондықтан міне ойын ары қарай жалғасын табуда. Ақылбайдың тақымында серкені ұстай алмай жатыр Алматы облысының шабандоздары. Міне орайы келгенде Ақылбай шықты. Міне сытылып қараңыздаршы, мінекей Ақылбайдың салымы. Құрметті көрермендер, 5-ші салымды Ақылбай Манкеев қазір тастады. Ойынның 13-ші минуты, 2-ші бөлігінің, яғни 33-ші минутта Ақылбай Манкеев бауырлымен келесі салымға қол жеткізді. Міне кереметтей салым, кереметтей аттың шығысы. Қараңыздаршы, шабандозды қазандыққа жеке алып шыққан осындай аттан сәйгүліктен неге айналмасқа? Қараңыздаршы, үстіндегі шабандоз да сол сәйгүліктің сондай еңбегіне қарай серкені де қазандықтың ішінен бірақ шығарып жатса, нұр үстіне нұр болады ғой. Мінекей 5-ші салым салынды. Ат пен шабандоздың екеуі бірін-бірін тауып өнер көрсетуі деп айтсақ қателеспейміз. Міне, ат мықты болып, шабандоз нашар болып жатса да ешқандай нәтиже болмайды. Ал енді шабандоз мықты болып, атыңыз нашар болып жатса да ешқандай нәтиже болмайды. Міне, ойын қыза түсуде серке көкпар алаңының сыртына шығып кетті. Есеп 5-1. Оңтүстік Қазақстан облысының шабандоздарының мерейі үстем болуда, құрметті көрермендер. Ал енді командаларға тоқталатын болсақ, оңтүстік Қазақстан облысының командасы барлық жарыстарда кеше ел егемендігін алғанға дейін осы Қазақстан республикасында болып атқан спартакиадаларға, барлық жарыстарға қатысып жүрген оңтүстік Қазақстан облысының командасы, сонымен бірге көкпар ойынының отаны саналатын оңтүстік, оны сіздер білесіздер. Сондықтан да оңтүстік Қазақстан облысының шабандоздарының мерейі үстем болуы хақ. Мінекей бұл кездесуде. Ал енді Қазақстан республикасының чемпионы, күміс жүлдегері, бірнеше дүркін халықаралық деңгейдегі жарыстардың халықтар ойынының жеңімпазы оңтүстік Қазақстан облысының шабандоздары, Қазақстан республикасы
Ақ бидай спартакиадасының жеңімпазы, онда айта отырайық. Ал енді Алматы облысының шабандоздары да мінекей осы Алматы облысында бәйгенің жақсы дамығанын білесіз. Бәйге аттарының, бәйгенің небір түрлері жақсы сәйгүліктер алыс Алматыдан табылады. Небір бәйгелерді ұтып алған Алматы облысының сәйгүліктері. Ал енді сол қазақтың қанында бар төл спортымыз көкпарды қолға алып Алматы облысында жақсы жолға қоюға тырысуда. Алматы облысында да мінекей қазір арнайы спорт клуб ашылып, сол спорт клубта жаттықтырушылар жұмыс жасайды. Арнайы шабандоздар шақырылып, мінекей оңтүстіктің шабандоздары шақырылып, команда құрамында өнер көрсетіп жатқан жағдай бар. Онда айта отырайық. Алайда осы Алматы облысында алғаш болып негізін қалаған осы көкпарға атсалысып еңбегі сіңген азаматтың бірі ол Бекет деген азамат. Бекет Әбішев. Оны айтуымыз керек, өйткені осы Алматы облысының Қарасай ауданы Жетісу елді мекенінде шабандоздарға жағдай жасап, ер тұрмандарын сатып әперіп, аттарды сатып әперіп, сол жерде жаттықтырушыны алдырып, сол жаттықтырушы екі жылдай сол балдармен жұмыс жасады. Сол балдар қазір осында команда құрамында өнер көрсетіп жатыр. Жаңағы Асқар Көшербаев, Темірлан Арашев, Мұрат Қопабаевтар, Анарбай Сәриевтер сол кезде келген шабандоздар. Оны айтып кетуіміз керек. Мінекей көкпар серке алаңының сыртына шығып кетті. Оны да алғаш негізін қалап, осыған ден қойған азаматтар сол жаңағы Бекет Әбішев, сонымен бірге Тұрған Тастанбаевтың еңбегінің зор екенін атап кеткеніміз жөн. Мінекей ойын жалғасын табуда. Алматы облысының шабандоздары қазір ойынның екінші бөлігінің соңғы минуттарында қайта-қайта серкені көтеріп басып жатқан жағдайы бар. Қазір 7-ші нөмірде Зәкіржан Әшеров көтеріп тақымына басып алды. Бірақ Зәкіржанға ешқандай мүмкіндік бермей, қараңыздар, Зәкіржанды қақпайлап қазір көкпар алаңының сыртына ағыстырып шығаруға тырысқан оңтүстік Қазақстан облысының шабандозы. Бірақ Зәкіржан серкені көкпар алаңына тастап кетті, алаңның сыртына шығып бара жатқанын біліп. Мінекей алаңдағы төрешінің ысқырығы. Құрметті көрермендер, ойын аяқталды. Есеп 5-1. Оңтүстік Қазақстан облысы шабандоздарының мерейі үстем болды. Ойынның 5-ші минутында және 10-33-ші минутында Ақылбай Манкеев екі салым, ойынның 11-ші минутында Бақтыбай Шырынқұлов, ойынның 16-ші минутында Темірхан Айтбаев, ойынның 33-ші минутында Ералы Тойшиевтің салған салымдары. 5 салымы оңтүстік Қазақстан облысының шабандоздарына жеңіс әперді. Алматы облысы қазір үлкен жұмыстар істегенін көріп тұр. Осы жарысқа дайындықпен дайындалып келгеннен көзіміз жетті. Себебі бұның алдыңғы жылдағы ойындарда бұндай қарсыластық көрсетпеген еді. Бірақ бүгінгі ойын өте додалы, алыс тартысты өтті. Мен қуанам. Себебі біздің 2-3 командаға өсіп келатқан командалардың өсіп жатқанына. Сіздермен бірге болған Қазақстан ұлттық телеарнасы, спорт бағдарламалары шығармашылық бірлестігі, хабарды жүргізген Мұрат Қыдырбай. Келесі көкпар додаларында кездескенше ағайын, қош сау болыңыздар.